Ассалаумағалейкум, құрметті мұсылман қауым. Каналыма қош келдіңіздер. Сіздермен бүгін мешіт әдептері туралы айтпақпын. Осы бейнероликті соңына дейін көріңіздер. Жалпы мешіт араб тілінен келген сөздік термин. Мә сәжәдә. Мә деген жұрнақ көп, ұзақ, мол деген мағынаны берсе, сәжде, яғни сәжәдә араб тілінен тікелей келген. Ал осы екеуі қосылып, мәсәжәдә, яғни мәсжид, қазақша мешіт деп айтамыз. Әр нәрсенің әдебі бар. Сол сияқты мешіттің де өз әдептері бар. Ең бірінші мешітке кірмес бұрын кез келген мұсылман дәрет алуы керек. Мешітке дәретпен кіру керек. Бұл да мешіттің әдебі. Мешітке дәретпен кіріп, Құран оқиды, дұға қылады, намаз оқиды, Алланы еске алады. Негізгі мешіт, жалпы мешіт өте таза жер, және Алланы еске алатын жер, ақиретті еске алатын жер, өзі үшін қам жеп, Алладан кешірім сұрап дұға қылып отыратын жер. Бір сәт мынау күйбең тіршіліктен, ызы-шу дүниеден сәл тынығайын деген әрбір мұсылманға кез келген мешіттің есіктері ашық болады. Мешітке кірудің әдебі ең бірінші дәрет алу дедік. Содан кейін таза киіну. Мешітке келерде таза киініп келу. Расында мешіт өте таза жер, және де Алла Тағала да таза болғандарды жақсы көреді. Ол да Құранда да айтқан, пайғамбарымыздың хадистерінде де бар. Барлық бай бақуатты мұсылмандар мешіт салып, сол жерге Алланың қалауымен мешіт түседі. Мешіттің тағы әдептерінің бірі, мешітке кірерде өзінің дұғасы бар. Бисмиллахил-азим ва биважхихил-карим ва султанихил-қадим минаш-шайтанир-важим. Мағынасы: Алланың атымен бастаймын, сондай Алла өте ұлық, құрметті болған, әлемдердің сұлтаны болған Аллаға сыйынамын, және де лағнет шайтаннан Аллаға сыйынамын деген мағынада. Мешітке кіргеннен кейін оқып жатқан, намаз оқып жатқан адамдар болса, құлшылықта отқан, Құран оқып отқан, тәсбихін тартып отқан, зікір етіп отқан адамдарға барынша кедергі болмау керек. Сыпайылықпен отырып, намазын оқу керек, болмаса Құран ашып, Құран кітабы оқу керек, немесе зікір ету керек. Мешіттің ішінде дүнияуи сөздер сөйленбейді. Дүнияуи сөздер айтылмау керек. Ал мешітке бір себеппен, қандай себеппен баратын болсаңыз, ол бір-ақ себеп — Алланы еске алу. Ал басқа да мақсаттармен баратын болсаңыз, ол әдепсіздікке жатады. Мысалға, бір жерге барып, біреумен жолығуым керек еді, болмаса бір тірлігім бар еді бір кісіде, соған жолығайын, жұма намазына барып, соны ұстап алайын деген мақсатта емес, құлшылық мақсатында болу керек екен, құрметті мұсылмандар. Әрбір мұсылман өзінің істегеніне есеп береді. Оны ұмытпауымыз керек. Мешіттің әдептерінің бірі, мешіттің ішінде балағат сөз сөйлеуге болмайды. Бір кісімен ұрсуға, керісуге болмайды. Немесе тартысуға болмайды. Мешіттің өзінің әдептері сабырлық сақтау, тыныштық сақтау, және де өзі тынығу үшін келу. Алланың мейіріміне бөленейін, Алланың разылығын алайын деп
намаз оқиын деп, кітап оқиын деп, және де Алланы зікір етейін деген мақсатта келу керек мұсылман. Мешітке кіргеннен кейін әрқашан дұғада болу, дұғада отыру, Аллаға мінәжат етіп отыру керек екен. Және мешіттің ішіндегі мұсылмандарға кедергі етпеу керек. Намаз оқып тұрған адамның алдынан кесіп өтпеуге тырысыңыз. Өйткені кім біледі, оның сауаптары, сіздің сауаптарыңыз оған кетіп қала ма, әлде сіз оған үлкен кедергі жасайсыз ба? Мүмкін оның менің ақымды бер деп қиямет күнде айтуы мүмкін. Сол үшін намаз оқып отырған адамның алдынан кесіп өтуге болмайды. Бұл да әдеп. Жұма намазына ерте келу. Жұма намазына ерте келу ол үлкен сауапқа ие болады екен. Расында жұма намазына ерте келіп, және де ең алдыңғы саптарда тұратын болса, Алла тағала үлкен сауаптардан жазады екен, Алла қаласа. Бір мешіт болғаннан кейін сол мешітте міндетті түрде имамы болады. Әрбір мешіттің өз имамы бар, азаншысы бар. Үлкен мешіттерде азаншысы болады, тазалаушысы болады. Сол кісілерге сыпайы сөйлеп, құрметпен қарау. Және де мешітке кіргеннен кейін уағыз айтылып жатса, үндемей келіп отырып, имамның уағызын тыңдау. Бұл да әдептілік. Егер мешітте ешкім болмаса, мысалға имам болмаса, бейуақытта барсаңыз, 3 намаз оқымайтын уақытқа сәйкес келмеген болса, тахиятуз мәсжид деп айтамыз, яғни мешіт ақысын оқуға рұқсат. Құрметті мұсылман бауырлар, мешіт деген өте керемет жер. Мешіттерде діни курс, сауат ашу курстары бар. Ол қыздарыңызды берсеңіздер, Алла қаласа, олар үлкен азамат болып, қай жерде жүрсе де мешіттен сіңіп қалған, және де имамны оқытқан, немесе сол мешіттің ұстазы оқытқан болса, ол ұмытылмайды. Ол кішкентай кезінен оқыған бала, оған санасына сіңіп қалады да, ол ешқашан Алла қаласа адаспайды. Құрметті мұсылман бауырлар, тағы бір айта кететін жайт бар. Құдай қаласа, міне алда әлі талай уағыздар айтамыз. Каналыма тіркеліңіздер. Және де менің бұдан басқа тағы бір каналым бар. Ол уағыздар діни канал емес, ол кәсіби каналым, яғни ол жерде ұсталық, жалпы ұсталықтың қыр-сыры. Мен енді сондай асып баратқан ұста емеспін, бірақ қолымнан келгенін, хоббиімді, өзімнің жақсы көретін істерімді сіздермен бөліскім келеді. Сол үшін ол каналыма да тіркеліп қойыңыздар. Оның сілтемесі осы бейнеролигімнің астында. Құрметті мұсылман бауырлар, Алла сіздерден разы болсын. Осы дінімізді, осындай діни каналдарды дамытайық. Және де кәсіп істейік, еңбекқор болайық. Адал кәсіптен ризық тауып, Алланың бұйырған ризығын жеп, және де Аллаға құлшылық етейік. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. من المعصرات ماء ثجاجا لنخرج به حبا ونباتا وجنات ألفافا إن يوم الفصل كان ميقاتا